Бензин бағасы қазан айының 12-сіне нақтыланады. Әзірге АИ-92, АИ-93 маркалы көлік майы 117 теңге болады деген болжам бар. Табиғи монополияларды реттеу агенттігі бензиннің бұл түрінің бағасы бір жыл бойы тұрақты болғанын алға тартады. Ал су мен кәріз ақысы оңтүстіктегі Атакент ауылында 15 теңгеге, Қарағанды облысындағы Егіндібұлақ ауылында 25 теңгеге, шығыстағы Зырян қаласында 26 теңгеге өседі. Тарифтен түсетін қаржы осы ауданның коммуналдық жүйелерін жөндеуге жұмсалады. Сондай-ақ солтүстік Қазақстанда жылу 7,5%, ыстық су 6 теңге 14 тиынға көтеріледі. Есептеуіш құралдар орнатылған үйлерге баға анау айтқандай әсер етпейді, дейді монополистер. Көмірдің тоннасы 17%-ға өскен. Мұнай нарқыда ырыққа бағынбай тұр. Салдарынан теміржол мен ұшақ билеті қымбаттайтын болды. Егіндікөл деген ауылда электрқуаттың бағасы 3 теңгеден 18 теңге дейін өсіп отыр. Жұмыскерлердің жалақысы өсіп отыр. Сондықтан бағасы көбейіп отыр. Ең басты мұнайдың бағасы өзгерсе, төмендесе, онда бензиннің де бағасы төмендейді.